Скат әуе компаниясы қызметін тоқтатсын. Сенаттың пленарлық отырысында бүгін депутаттар аталған әуе тасымалдаушының лицензиясын алып, жұмысын уақытша тоқтата тұруда сұрап премьер-министрге сауал жолдады. Сенатор Жабал Ерғалиевтің пікірінше, жазғы демалыста отандастарымыз алыс жақын шетелге шыға бастайды. Жолаушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін әуе компаниясының жұмысын белгілі уақытқа тоқтата тұрған абзал. Борттарының техникалық жағдайын мамандар, экипаж мүшелері мен пилоттардың кәсіби шеберліктерін тексеріп, қажет болса шетелдік сарапшыларды шақырту қажет. Адам тағдыры ойыншық емес, деді депутат Ерғалиев. Құдайға шүкір, қазір елімізде жаңа ұшақ сатып алуға мүмкіндіктер бар. Конкуренция көбейіп келе жатыр. Осы енді адам өміріне қауіпті болып отырған Скат әуе компаниясының жұмысын уақытша тоқтатып отырып, солардың ұшақтарының, ұшқыштарының кәсіби шеберлігін, жарамдылығын бір тексерістен өткізіп, соңғы бір нүкте қоятын жағдай ғой. Бас қалада айтылған мәлімдемеге қатысты іле-шала әуе компанияның басшылары да жауап беріп үлгерді. Сенаторлардың бұлайша талап қоюы түсініксіз. Қазақстан нарығында 16 жыл жұмыс істеп келе жатқан Скат компаниясының қызметін уақытша тоқтату туралы ұсыныстары негізсіз, дейді олар. Ежегодно мы перевозим. Жыл сайын 1 миллион 100 мыңнан астам жолаушыны діттеген жеріне тасымалдаймыз. 16 әуе кемесі бар. Мыңнан астам қызметкер жұмыс істейді. Әуе компаниясының қызметін тоқтату қажет дегендері ақылға сиымсыз. Әрине, біз өз қарсылығымызды айтып парламентке және көлік және коммуникациялар министрлігіне өтініш жолдайтын боламыз. Жалпы депутаттардың алаңдауына негіз жоқ емес. Естеріңізде болса, өткен жылдың қаңтарында Көкшетаудан ұшып шыққан Скат компаниясының ұшағы Алматы түбінде апатқа ұшырап 21 адам көз жұмған еді. Оның 5-еуі экипаж мүшелері, қалғандары жолаушылар. Осы трагедиядан соң биыл сәуірдің бір күні Бангок Астана бағытындағы Боинг 757 ұшағының тежегіші істен шыққан болатын. Бір апта өтпей тағы да Скаттың Шымкенттен Елордаға бет алған әуе кемесінде ақау шықты. Адамдардың зәре құтын қашырып, бір жарым сағат аспанда ұшқан ұшақ апатты жағдайда қонған еді.